Ойлан таба арнасына қош келдіңдер. Бүгінгі видеода түсіп қалған әріптер арқылы есімді табу керек боласыңдар. Сұрақ саны 37, ойлануға 7 секунд, әр дұрыс жауапқа 1 ұпайдан. Ал ендеше бастаймыз. Ең басында біз оңай есімдерден бастайтын боламыз. Тауып көр. Әли есімі. Ал осы есімді тауып көрші, өте оңай. Диас. Біздің ойынымыз бірте-бірте қиындауда. Әділ. Өз есіміңді комментарияға жаза кет. Мен міндетті түрде оқимын. Әмір. Әсем. Айбар. Ойлан таба арнасының көрермендері, біздің арнамызды 99% адам тіркелусіз көреді екен. Сол себепті видеоға лайк басып, арнаға тіркеле кетсең, 50 мың оқырманға өте аз қалдық. Бірге жетейік. Рахмет. Аслан. Арлан. Қалай, дұрыс тауып келе жатсың ба? Кәнекей, осы есімді тауып көрші. Ернұр. Дамир. Тимур. Әрсен. Айжан. Амина. Айлин. Аяру. Ақнұр. Айбек. Санжар. Мадияр. Данияр. Бекзат. Аружан. Аяулым. Мадина. Балнұр. Индира. Диляра. Нұрасыл. Данагүл. Томирис. Меруерт. Нұржан. Ақерке. Айсұлу. Гүлнұр. Қанша ұпай жинағанды міндетті түрде комментарияға жаза кет. Осымен біздің видеомыз аяқталды. Видео ұнаған болса, лайк басып, арнаға тіркелуді ұмытпа. Және де өз есіміңді міндетті түрде жаза кет.